Қысы қаһарлы келетін Петропавлда ақылды қала бағдарламасы аясында тіптен Астана мен Алматыда да жоқ ерекше аялдама жасақталды. Жолаушыларға жайлы нысанның іші қыста жылтылады, ал жазда салқындатылады. Әрі келген кеткен автобустарды бақылау үшін бейнекамера орнатылған. Бүгін таңертең Петропавлда сынап бағанасы -34 градусқа дейін түсті. Көлігім оталмағасын амалсыздан қалың келіп автобустар тоқтайтын жерге келдім. Бұнда келсем жылы аялдама бар деген хабарландыруды естідім. Қазір өзіміз кіріп көрейік, шынымен де жылы ма екен. Иә, алдамапты, шынымен де жылы. Тіпті мұнда жолаушыларға барлық жағдай жасалған деп айтылады. Көрейік. Тіпті тегін вайфай да бар екен. Ақылды аялдаманың ішінде интернеттен басқа да жарнамалық ақпараттық стендпен келген кеткен автобустарды бақылап отыру үшін монитор орнатылған. Мұндай шағын ғимараттың құны 9 миллион теңге көлемінде екен. Қысты күні адамдар, жолаушылар кіріп жылынады. Өз автобусын күткенше дейін мынандай платежный терминалдар төлеу үшін тұр. Коммуналдық услугалар төлеуге болады, не телефонның балансын толтыруға болады. Мынандай аялдама халыққа арналған, қысты күні жылтат, жазды күні кондиционирование система тұрады. Мағрипа Весенова вокзалдың маңында тұрады. Бүгін қаланың басқа шетінде тұратын туысқандарына барып келу үшін автобусқа шыққан екен. Жаңа аялдаманы көріп, әрі таңданып, әрі қуанып қалды. Аялдамаларың ақы өзі жылы, қарап тұрасың, бізге кәрістерге өте ыңғайлы. Иә, осындай көп бола берсін, елімізде өркендеп отыр ғой. Бәрі күнде бір жаңалық ашылып қалады қалаға. Бір кішкене кешігіп шықсақ, міне осындай нелерді кездесіп қуанып қаламыз. Аялдама толықтай бейне бақылауда. Ең бастысы оған мемлекеттен қаражат бөлінген жоқ. Жеке компанияның ақшасына салынған. Жыл соңына дейін жолаушылар көп шоғырланатын жерлерде осындай бірнешеуін салу жоспарланып отыр. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.